Добрый день, дорогие друзья! С вами Авдотья Федорова на канале «Звездные секреты». 31 декабря на телеканале «Казахстан» в передаче «Егис Лебис» мы увидим необычный гала-концерт. В нем будут выступать участники проекта по запросам телезрителей. Запрос можно сделать в комментарии на странице шоу в Инстаграм. Многие зрители попросили в комментариях включить выступление Светланы и Каната Айтбаевых. Так что ждем необычный новогодний выпуск с любимыми артистами. Друзья, всем большой рахмет и отличного настроения! Тарихы ерекше, сондай керемет шығарма, Самалтауды таңдадық. Қалдырдың айдауымен айдай, кеттім қиырап. Димаш айтқан Самалтауды біз өзгеше жеткізуге тырысып жатырмыз қазіргі жағдайда. Көрермендерге айтарым, өкпелемеңіздер неге біз қуантпады, неге бізге бір келекше көңілге сыйламады деп. Осы арқылы, әсіресе жас ұрпақты, тарихтың тереңіне бойлатқымыз келді. Семел жасайтын музыканттар өте жақсы, сахна керемет, түсірілім тобы тамаша, сондықтан Самалтау әдемі шығады деп ойлаймын. Жазайын деп алдым қалам, сен онда мені мұнда аман сақтап, көруге жазға еді, хақты қалам. Не болар солдат болар.
Асхат Маймиров және Светлана Айтбаева. Өте әсерлі қойылым болды. Әсіресе, Айгүл ханым, сізді ерекше тебіренткен секілді көзіңізге жасты алыпсыз. Менің 62 тамырым шымырлап, шынын айтқанда, 62 тамырым шымырлап қоя берді, кәдімгі, білмеймін бір қызық көңілгеге бөленіп отырдым, өйткені әннің қазақтың шіркінай халған деген сұмдық бай ғой. Оны орындау шеберлікті сөзбен айтып жеткізу бүгінгі кеште мүмкін емес. Света жетер жеріне жеткізіп, актерлы шебер, тұла бой, көз, ой, үн барлығы сөйлеп тұру деген енді керемет сахнада өнердің құдіреті де сол болса керек. Асекең енді Асхаттың біз бірге оқыдық қой режиссерлығы өзінің анау алып жүрегі бүкіл әлем сиятын адамшылығы барлығы бір төбе былай қойғанда мен Асеке осылай сенің домбыраны күмбірлетіп тұрып жетер жеріне жеткізіп ән айтады деп ойламаппын шын айтайын. Ол бір екі жерінде ғана бір жай ғана бір дауыс бір жетпей кеткендіктің өзі анау жүрек сөйлеп тұрған кезде білінбейді да нағыз өнер сөйлеп тұрған кезде жүрек сөйлеп тұрғанда қойылым айтар ой жаңағы білмеймін бір ананың балаға деген барлық дүниесі жаңағы елдің топырағы ана балаға бір аманаттаған секілді әртүрлі сан тарапқа бөліп мына мағынасын тереңнен аша беруге болады да әр қырынан қай жағынан айтсаңыз да сахнада ән де жүрек те қойылым да барлығы сөйледі тек қана. Рахмет. Қошамет. Рахмет Айгүл ханым. Асхат мырза мен Светлана ханымның орындауындағы бұл ән теледидардың алдында отырған қаншама көрерменнің көзіне жас ұялатқаны сөзсіз. Елмұра ханым, пікіріңізді білгіміз келеді. Бәрекелді деп айтқым келеді мен сөзімнің басын. Неге десеңіздер, ғасырлар үні,
ғасырлар пернесі, бабалардың үні. Мынау асқақ бабаларымыздың кең даласы, табиғаты барлығы көз алдымыздан өтіп кетті. Шынымен де бұған бір жайсыз қарауға мүмкін емес. Айтылып, осы әнді тыңдап отырған кезде, менде бір ой болып отырған, енді аяғына дейін тыңдап отырмыз ғой. Осының соңы елім аймен бітсе қалай болар екен де ойлап отыр едім. Солай болғанда қалай енді керемет үндестік пайда болды. Енді сахнадағы қойылым, анау қастарыңыздағы сіздерге жаңа не беріп жүрген, көрініс беріп жүрген қыздардың биі барлығы өте-өте жарасымды. Керемет. Сіздердің киіп тұрған мынау үстеріңіздегі киімдеріңіздің өзі қазақи оюмен, мынау өздеріңіздің тұрыстарыңыз, болмыстарыңыз, табиғаттарыңыз барлығы үйлесімді. Мен өте керемет риза болдым.